Лудомания. Мамандар бул нашақорлықтан да қауіпті дерт дейді. Құмар ойындардан келетін қауіп үлкен екені талай айтылып жүр. Мұндай ойын түрі заман құбылған сайын түрленіп, зияны да ұлғайып барады. Лудомания, яғни ойынға тәуелділіктің дүние жүзінде ауру ретінде қарастырылып, осыған байланысты арнайы медициналық терминнің енгізілуі де тегіннен тегін емес. Қазір Қазақстанда орта есеппен 350 мың адам құмар ойынның құрбанына айналса, олардың орташа қарызы әрқайсысынікі 10 миллион теңгеден асады. Ал елімізде 10 отбасының жетеуі құмар ойынның кесірінен ажырасады екен. Лудоманияға қалай қарсы тұруға болады? Бұл туралы бағдарламамыздың бүгінгі санында тарқатып айтамыз. Армысыздар, эфирде заң бойынша бағдарламасы. Сарапшылар құмар ойындарына құнығып кету қазір оңай болып тұрғанын айтады. Себебі жел арқылы мультфильм көруге бекінген бала да алдымен еріксіз онлайн казиноның жарнамасын тамашалайды. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің мәліметі бойынша биыл онлайн құмар ойында жарнамалаған 1783 интернет ресурс бұғатталған. Бұдан құтылу үшін құмар ойынына қарсы күресті күшейту қажет. Өткен жылы 157 мыңнан астам қылмыстық бұзушылық жасалған. Оның 31 мыңнан астамы құмар ойындар негізінде болғаны анықталды. Бұдан бөлек былтыр 3676 суицид фактісі тіркелген. Оның әрбір 5-шісін құмар ойынның шырмауында қалғандыры жасаған. Парламент қабырғасында осындай статистиканы келтірген мәжіліс депутаты Руслан Берденов үкіметті елде белең алып бара жатқан лудомания мәселесін шешуге шақырды. Мәжілісменнің айтуынша, 2022 жылы ойын бизнесінен үкіметке 109 миллиард теңге салық түскен. Бұл ретте бір адамға шаққанда лудомания емдеу курсы орта есеппен 400 мың теңгені құрайды. Қазіргі таңда елімізде 350 мыңға жуық адам бар екенін ескерсек, оларды емдеуге бір жылда 140 миллиард теңге қажет болады дейді. Бүгінде букмекерлік кеңселерді жағалап бәстігетіндердің көбі жастар және олардың әлеуметтік статусы да әртүрлі. Себебі букмекерлік кеңселердегі бәстігу қолжетімді бағадан басталатын көрінеді. Бүгінде онлайнда отырып ақ түрлі кеңселерге ұтыс қоюға болады. Ашық жарнама мен мұндай қолжетімділік адам психологиясына әсер етері сөзсіз. Өмірден жолын таппай жүрген адамдардың да жарнамаға елтіп, ертеңіне балта шаппасына кім кепіл? Олай болса, елдегі казино мен букмекерлік кеңселерді ойын автоматтары мен жеңімпазы жоқ ойын түрлеріне жарнама жасауға тоқтау салу өте маңызды. Психологтердің өзі лудоманиядан емделген адамның толықтай сауыққанына 100% кепілдік бермейді. Өйткені құмар ойынға құмарлық дауасы жоқ дерт. Отандық мамандардың сөзіне сенсек, емделушілердің көбі бір рет ойнап көрген соң ары қарай ойынды тоқтата алмай қалады екен. Алайда алғашқы жарнамадан кейін өз әрекетіне есеп бере алмай, соңында несие алып, ұрлыққа түсіп, ойнаймын деп от басады. Психологтың көмегіне жүгінетіндердің дені 18-29 жас аралығындағы жастар болса, оның ішінде 16-17 жастан бастап құмар ойынға құмартқандар жиі кездеседі. Өйткені Қазақстан Қазақстандағы құмар ойындардың нарығына бақылау кемшін. Тіпті біздің елде 21 жастан бастап заңды түрде бәс тігіп ойнауға шектеу қойылмаған. Ал әлемдік тәжірибеде бәс тігуге белгілі бір деңгейде шектеу қоятын елдер бар. Мәселен, экономикасы көшіл ілгері кеткен Ұлыбританияның өзінде 25 жастан бастап қана бәс тігуге рұқсат. Психологтың пайымынша, бұл жаста адамның физиологиялық және психологиялық тұрғыда дамуы толық жетілген болып есептеледі. Қоғамның ауыр дертіне айналған құмар ойындарға елтеген жандардың ақыры өте аянышты. Қарыздың қақпанына түсіп, отбасы ойран болған, тіпті шарасыздықтан өзін-өзі қол салған тағдырлар қаншама. Ал сол адамдар арасына оңай жолмен байып кету мүмкін деген өтірік насихатын жүргізетіндер жазасыз қалмайды. Құмар ойынның жетегінде кеткендер саны 350 мыңнан асады. Олардың орташа қарызы 10 миллион теңге. Тәуелсіз зерттеушілердің соңғы есебі осындай. Алайда депутаттар бұл санның еселеп артқанына сенімді. Күніне 100 мың адам орташа осы ойындарды ойнап отырады. Басты кет, онлайн казинода отырады. Бұл күніне. Сол үшін орташа есеппен 1 миллионнан көп бұны ойнап жатқан адам. Және де бұл үлкен қазіргі біздің қоғамымыздың үлкен проблемасы болған анық. Ол жақта бір сараптама жасаудың қажеті жоқ. Қаншама суицид болып жатыр оны көріп жатырмыз. Қаншама отбасы ажырасып жатыр оны көріп жатырмыз. Қаншама микрозаймдық ұйымдарда қанша адам сол микрозайым алып осы тығырыққа кіргенін біз көріп жатырмыз.
Руслан Берденов лажы болса, ойын бизнесіне түбегейлі тыйым салу керек дейді. Заңға тиісті өзгеріс енгізуге мәдениет және спорт министрлігі де мүдделі. Оған сай банктер мен төлем жүйелеріне шетелдік ұйымдастырушылардың заңсыз қызмет көрсетуіне тыйым салынады. 21 жасқа толмаған азаматтарды ойынға тарту да бизнес өкілдері үшін тиімсіз болмақ. Жауапкершілік күшейтіледі. Сондай-ақ несиесі кешіктірілген азаматтарға ставка қоюға, тіпті казиноға кіруге рұқсат етілмейді. Ең бастысы көшелерде ойын бизнесіне жарна ама жасауға тыйым салу көзделеді. Агрессивті түрде бүгін пайда болған басып кеткен қалаларда реклама. Соны шектеу. Букмекерлердің рекламалары болмау керек. Қаланың ішінде болмау керек. Тек қана исключение ретінде ол спорттық немесе анандай не чемпионат болса, сол кезде ғана арнайы не рубрикада оны қалдыруға болады. Бірақ неде қалалардың ішінде әсіресе мектептердің төңірегінде болған жарнаманы шектеу керек. Бірақ құмар ойыншыларды құнықтырып жатқан жарнама емес. Ойын бизнесінің өкілдері осылай дейді. Олар бәстігуге оңай олжалы болу деп қарамауға кеңес береді. Ойынның ойсыз әрекетке айналмауы әр азаматтың жауапкершілігінде дейді. Жарнаманың жаман әдетке әсер етеріне еш дәлел жоқ. Мысалы, темекі өнімдері мен алкогольге тыйым салынды. Бірақ темекі шегетіндер мен ішімдік ішетіндер азайды дей алмаймыз. Әрине, біз көмектен қашпаймыз. Денсаулық сақтау министрлігі мен басқа да ведомстволарға мәселені шешу жолдарын ұсындық. Біз әрқашан диалогқа ашықпыз және лудоманиядан зардап шегетін адамдарға көмектесуге бағытталған шаралар пакетіне қатысуға дайынбыз. Ал әзірге букмекерлерді ешкім тексере алмайды. Бюджетке уақытылы салық түсіп жатыр. Бір қарағанда бәрі ойдағыдай. Алайда депутаттар мен министрлік өкілдері қазіргі ашықтыққа күмәнмен қарайды. Олардың есебінше ойын бизнесіндегі күнделікті айналым 3,5 миллиард теңгеге жуықтаған. Оны жылға шақсаңыз, триллион теңгеден асады. Өткен жылдың қорытындысын алсақ, ол бүкіл ойын индустриядан түскен салық көлемі 109 миллиард теңге. Сол индустрияда жұмыс істеп жүрген адамдардың саны 13 мың адам. Сондықтан индустрияның көлемі өте салмақты. Бірақ сонымен бірге көлеңкедегі болған бизнестің да болу мүмкіндігі әрине бар. Соны да шектеу үшін мониторинг керек болып тұр. Қазір елімізде 6 казино, 10 букмекерлік кеңсе, 10 автомат залы мен 1 лотерея операторы қызмет етеді. Алайда құмар ойынның құдығына түскендер азаймай тұр. Сенесіз бе, денсаулық сақтау министрлігінің есебінше елде бар жоғы 8 лудоман бар. Шынайы тәуелділердің қатары бұдан әлдеқайда көп. 2,5 мың адам мүмкіндігін пайдаланып, өзін өзі құмар ойынынан шектеген. Ал заңдағы өзгерістер жыл соңында қабылдану керек. Иә, қалай айтсақ та, құмар ойындардың құрығынан құтылу әзірге оңай болмай тұр. Талай жанның көз жасын бұлатып, өмірінің талғанын шығарған құмар ойындарға бәс тігудің қоғамға пайдасы жоқ, зияны мол болып тұр. Өмірімізге өзіміз жауапты саналы тұлға ретінде қоғамды шірітетін кеселдерден бас тарту, олардың алдын алу өз қолымызда. Қалғаны заңның еншісінде. Бүгінгі осы, еліміз қуатты, заңымыз тұрақты болсын. Келесі жүздескенше.